Ал осы ауыл шаруашылығындағы бизнесті дамытуға мемлекет 27 миллиард теңгеге жуық қаржы бөледі. Бұл туралы бүгін үкімет үйінде өткен баспасөз мәслихатында ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры басқармасының төрағасы Жандар Омаров мәлімдеді. Жиында осы салада жүрген кәсіпкерлерге несие беру механизмдері талқыланды. Жеңілдетілген несиелер 5 жылға дейін, ал мал шаруашылығы саласы үшін 7 жылға дейін мерзімге беріледі. Былтыр осы бағдарлама аясында 5,5 мыңнан астам жобаға 19 миллиард 300 миллион теңге көлемінде қаржы бөлінген екен. Оның 3,5 мыңға жуығы қанат қақты жобалар. Биыл шағын несиелеудің көлемі 20 миллиард теңгеге ұлғайып, жылына 62 миллиард теңгеге дейін өседі. Сондай-ақ, өз бизнесін бастауға және кеңейтуге мүмкіндік алған қазақстандықтардың саны 14 мыңға жетеді деп күтілуде.